Екінші реакция Димаштың Қайран елім деген 5 күн миллионға таяпты қаралым. Қайран елім дегені Димаштың жаңа бейнебаяны, әнін барлығымыз тамашалайық. Димаш Әли деді, Presents. Кім істеген? Димаш Әли Presents. Окей. Ұлы дала, төрт қолаң тең түскен жерің айдам. Алтай таулары. Аймен Атырау, Шайықпен әле, Алатау мен Сарыарқа дәуірімнің дәурені болған жерімнің кеңдігін айтам. Алқалы көшті бастаған түркі дүниесінің бесігі ұлы даланы айтам. Тым-тырыс дүние. Тимур Дулатов. Деміңді ішіңе жұтпа. Талас пен тартыстың аламан бәйгесінде шабандас қалмаған ұрпағың. Сөзі Данияр Алдаберген, Орал, Байсеңгір. Бар. Құбылған дүниенің құйдырғы қалама тоздыра алмаған мінезі мәрт, көңілі жомарт, тар. Мөренет Қайсиннің музыкасы. Хан иесі бар. Ұлы даланың бөгделері біле бермейтін, өзгелерді сезе бермейтін киесі бар. 7 минут 23 секундтық ән. Ана жаңағы қасқырдың көзі шығып жұмылғаннан кейін қобыз басылғанда қасқыр кәдімгі сол қобызды тыңдап тұрған сияқты көрінісі. Алматы сияқты жаңағы жер. Жанарымда жас бар ма? Тамшы-тамса жазған ба? Елімді сүйіп көтердім биік, алақанымда аспанға. Кәдімгі денем түршіп жатыр ғой. Санақ түспей әліңе, бұл өмірдің мәніне. Сандар шыңдайды, шыңдар сынбайды, уақыт ем болар бәріне. Мынау қай жер біздің Бесбоғданың ақ су сияқты көрінісі. Жалғыз ол ғана тілерім, ұмытылсын қайғым, жарқырасын ай күнім,
шаттансын әрі қуансын сәби тілеймін әлем саулығы қайран менің туған жерім аман бол елім ғасырлардай мәңгі соқсын сенің жүрегің жалғыз сол ғана мына әнді барлығы жаңа дарк бәлкім мен түсінгенім бойынша бәлкім не болған шығар кезіндегі үлкен батыр бабаларымыздың жаңа рухына сол батыр бабаларға арналған сөздер маған бір тыңдап отырған кезде бір мұңаятын әнде бірақ та жаңа сөзіне қараса сөздері әдемі мысалы басқаша көрсетуге де болатын сияқты сезілді жай менің ғана ойым қайран менің туған жерім аман бол елім кәдімгі елмен қоштасып бара жатқан немесе елін басқа біреу алып қойған сияқты сезімде айтқан сияқты маған сезіліп тұр бәлкім мен теріс оқып тұрған шығар ғасырлардай мәңгі соқсын сенің жүрегің ал мына жерде болған кезде енді мәңгі соқсын жүрегің мәңгілік ел болып жүре бер деген сияқты жалғыз сол ғана тілерім қан не үшін иә мен басында жаңағы соғыс болды ғой соғысты көрсетті содан кейінгі жағдайды баяндаған сияқты тәріздегі ән иә енді түсіндім иә жаңа қаншама батыр бабаларымыздың батырлығы қаны тамған жер сол батырлардың бабалардың арқасында қайран менің туған тұра тұр мына жалын шынай сияқты өйткені пианинода отырған кісі әрең отыр жасанды болса да шынай болса да жақсы кіріп отыр туған жерім аман бол елім ғасырлардай мәңгі соқсын сенің жүрегің жалғыз сол ғана тілегім мына пианино ойнап отырған адамның кезіндегі мысалы жаңағы батыр бабаларымыздың соғыстағы халі қанша қиналса да қанша шаршаса да жаңағы берілмей соғысқан жаңағы батырлығын көрсеткен сонысын былай көрсеткен сияқты аман
Değmenki soksan Соңғы демің үзілгенше күрескен. senin yüreğe Күшті көрсетті. Çalgı solgana dilerim Иә. Негізі сол. Мына тауды кәдімгі өткен үлкен ағаш отпен былай жанып кеткен ағаш сияқты көрінеді екен. Мына тау жасанды немесе шынайы болса да күшті көрінеді. Көрінісі күшті. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Иә, мен жаңа айтқандай, мен басында жаңағы кәдімгі не көріп отырғанды былай көріністері ауысқан сайын өткендегі көріп отырған нәрселерді ұмытып қалады екенсің да. Сосын кейін басында жаңағы біраз өзімде түсінбей қалдым, не болып кетті деп. Кәдімгі денені түршіктіреді. Күшті. Қаншама еңбек. Дронның көріністері маған өте қатты ұнады. Сосын жаңағы соңғы пианинода отырып, пианино қанша от боп жанып, күйіп жоқ болғанша, ана адам соңғы демі қалғанша, соңғы демі үзілгенше ойнап бітіріп жатыр. Яғни батыр бабаларымызды бейнелеген сияқты. Маған қатты ұнады. Бас өте қатты ұнады. Көріністер жаңа қалың әскерлер. Жерімнің кеңдігін айтам, алқалы көшті бастап. Осы көрініс. Ан түркі дүниесінің бесігі ұлықтарын айтам. Кім ойнаған? Ұлықтарын айтам. Сол баяғы жоңғарлар мен қазақтардың қырылысы сияқты. Талас пен тартыстың аламан бәйгесінде шабандап қалмаған ұрпағың бар. Құбылған дүниенің құйтырғы қалама тоздыра алмаған мінезі мәрт, көңілі жомарт, дархан есі бар. Ұлы даланың бөгделері біле бермейтін, өзгелерді сезе бермейтін киесі бар. Иә. Сосын қасқырдың көзі жұмылған кезде қобыздың ойналған үнін қасқырдың өзі ұйып тыңдап тұрғандай. Сезімде клип, кино сияқты. Кішігірім негізі кино. Жақсы, күшті. Қайран ел Димаштың өзінің жеке нешінші ән екен білмеймін, бірақ та мен әндерінің маған ұнаған осы ән. Өйткені себебі жаңа ән сияқты. Қатты ұнады. Димаш Құдайбергенге ары қарай көп сәттілік тілеймін. Келесі тағы да реакция ертең түсірейін, қалған бүгінше әзірге осы жеткілікті деп ойлаймын. Бізді қолдап, subscribe басуды ұмытпаңыздар. Рахмет, комментарий қалдырыңыздар. Жұртымыз тыныш, еліміз аман болсын.